күннің тұтылышына қарағанда жамыл жағатқа бүгін дағы. Біздің айылда ауа райы тез-тез өзгеріліп тұрады. Ертең мен күн ашылып тұр өлі, әбетте бір көл жаңғыр жауып, кешінде қарғайланып қойышы мүмкін. Біз негізеле диқаншылық мен оқат тірікшілік қылғанымыз үшін ауа райын құдайдан кірсек шықсақ жолдашым көз тілейбіз, ашық болушыны. Анан бізде шу, кейде шу жаңғыр жауып, өрік күлдегі малда қарғайланып кетеді, үшік алышы мүмкін. Ана метер станциясы 1949 жылы, бірінші агропост болып 1949 жылы ашылған. Жаз мезгілінен баштап, ошол арпа, буудай орып жиып алғанға чейін, ошол Исфана колхозының жерлерін қарап, ошол байқау жүргізіп келгенде, анан кейін Исфана екінші басқыштағы станция болып, түзіліп, бір суткада 8 жолы сенсорок наблюдение қылып, передавать етеміз. Жабду болсо топырақтын температурасын бізге жөріп тұрат, 15 минут сайын біліп тұрады. Шонда еле тон болғанда біз шашылыш білдіру жөреміз. Бұл жерде біз жаған шашындың санын білеміз. Орыс жайтқаны бұл асатқа мер прибору. Келечекте дағы жаған шашынды бұл жолдауға да керек. Барометрі бұл абаның басын біліп тұрауыз. Шонда еле абаның нымдылығын дағы білеміз. Гигрометр. Жоғырдағы флюгер жабдуысы, флюгер арқылы біз шамалдың ылдамдығыны, ошондой эле бағытын біліп тұрамыз. Баткен облысындағы гидрометеорологиялық байқаулардың учурдағы тутумы иштеп жатқан 2 жана иштебей калган 4 станциядан турат. Бул дүйнөлүк метеорологиялык уюм сунуш кылган тыгыздыктын 14.7% түзөт. Биркен Улуттар Уюмунун өнүктүрүү программасы менен Орусиянын ишеним фонду долбоордун иш чараларын жүзөгө ашыргандан кийин байкоо тармагынын тыгыздыгы 60% чейин жогорулайт.